Мұнай мен газ тасымалындағы іркілістердің салдарынан еуроаймақтың экономикалық белсенділігі бәсеңдеді. Euronews-тің хабарлауынша, 1-90-ның қорытындысы бойынша ортақ валютаны пайдаланатын 17 елдің жалпы ішкі өнімі 0,12% құраған. Бұл Евростат қызметі ұсынған мәлімет. Дегенмен неміс экономикасына қомақты инвестиция салынуы өсімге аздап әсер етіпті. Былтыр еуродағы экономикасы пандемиядан кейін ешіп, еңсесін тіктеген еді. Бірақ Украинадағы жағдайдан кейін қуат бағасы бірден 38%-ке қымбаттады. Сәуір айында жалпы инфляция деңгейі 7,5% құрады. Испанияда инфляция 1980-ші жылдардың ортасынан бері болмаған қарқынмен шарықтап, рекордтық көрсеткішке жетті. Енді Еуропалық орталық банкке жалпы мөлшерлемені 2%-ке түсіру оңай болмасы анық дейді материал авторы. Инфляцияның ырқа көнбеуіне жеткізусіндегі іркілістер, ақш экономикасының нашарлауы мен Қытайда қатаң карантиннің жариялануы себеп болмақ. Әзірге Франциядағы жағдай бір қалыпты. Ел билігі мұны жыл басында омикронның белең алғанымен байланыстырады. Энергетика мәселесін икемге келтіре алмаған бұл елде ішкі тұтыну көлемі де қысқарыпты. Францияның экономика министрі биылғы қуат тапшылығының салдары 1973 жылғы мұнай дағдарысына бергісіз болмақ деп отыр. Дерек үшін түрес. National Interest басылымы биылғы ақпанда Бейжіңде Eastern Data Western Computing жобасының тұсауы кесілгені туралы жазыпты. Бірақ бұл жаңалық әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары назарынан тыс қалды. Қытайды зерттеуші Дэйв Дорман өз мақаласында мұның қателік болғанын жазыпты. Өйткені бұл жоба Қытайдың ұлттық орталықтандырылған ауқымды деректер жүйесін құруының бастапқы кезеңі. Мұндағы мақсат есептеу қуатын арттыру. Оның айтуынша, біріншіден бұл жүйе Қытайдың есептеу желісін жоғары деңгейде жобалауды қамтамасыз етеді. Екіншіден, оның көмегімен Қытай әлемдегі көлемді деректер нарығын жасақтай алады. Үшіншіден, бұл жоба деректерге көбірек көңіл бөлетін жаһандық бәсекеде Қытайдың басым түсуіне жол ашады. Бейжіңнің бұл жобасы оңай әрі тез жүзеге аспайтыны анық. Қытайлық сарапшылардың өздері де елдегі деректерді басқару жүйесі жетсіз екенін және белгілі бір тәртіп жоқ мойындайды. Қытай Халық Республикасында қажетті инфрақұрылым ғана емес, сонымен қатар деректерді тиімді басқарып, бақылауға қажетті заңдар мен ережелер де жоқ деп жазған сарапшы, мұндай бастамаларға назар аудару керектігіне тоқталады. Оның айтуынша, Бейжіңнің бұл саладағы келесі қадамында деректерді басқару мен олардың қауіпсіздігі саласында айтарлықтай ілгерілеушілік болмақ. Атақты адамдардың криптовалюталарға құмартуына не себеп? Әрі танымал тұлғалар таңдағандықтан валютаның осы түрін инвестиция құралы ретінде қарастырған дұрыс па? Variety басылымының жазуынша, өзге де тауарлар мен қызмет түрлері секілді блокчейн мен криптовалюта технологияларын дамытушылар әйгілі адамдардың көмегіне жүгінеді. Осылайша халықтың назарын аударуға тырысады. 2017-18 жылдары криптовалюта әлемді алғаш рет дүр сілкіндірген кезде адамдар бұл технология туралы аз білетін. Флойд Мейвезер мен Стивен Сигал бастаған жұлдыздар жаңа жобаларды қолдағанымен олардың да алаяқтарға алданып қалғаны мәлім болды. Бірақ қалай болғанда да төлемдер туралы ақпараттың растығына назар аудару керек. Егер бұған көз жеткізсеңіз, бұл өнімді заңды деп санауға болады деп жазады басылым. АқШ-тың Огайо университетінің мамандары теріден бөлінетін газ арқылы адамның жағдайын анықтауды меңгерді. Бұл зерттеуді Plus One журналы жариялапты. Ғалымдардың айтуынша, адамның биокөрсеткіштерін анықтамақ болған дәрігерлер электр сигналдары мен терге көңіл бөледі екен. Алайда нақты мәлімет алуға қажетті материал көлемі де қомақты болуы тиіс. Мамандар болашақта денсаулықты зерттеу ісіне арнайы гаджеттің қолданылатынын айтады. Деммен шығарылған ауадағы ацетонның белгілі бір концентрациясы қандағы қант деңгейіне және майдың еру жылдамдығына байланысты. Сондықтан газдың көмегімен жүрек ауруына шалдыққан немесе эндокриндік жүйесі бұзылған науқастар туралы нақты мәліметті алуға болады деп жазады автор. Мамандар ацетонның белгілі бір мөлшері тиген кезде пішінін өзгерте алатын өсімдіктің целлюлоза пленкалары секілді сенсорларды жасапты. Бұл сенсорларды тырнаққа орнатуға немесе құлаққа тағуға болады. Болашақта мұндай гаджеттер адамзат үшін қалыпты нәрсеге айналады дейді зерттеу авторларының бірі.